Батырдың соңғы көктемі, Батырхан Шүкеновтің туған күніне орай хабар арнасы түсірген деректі фильмі көрерменге ұсынылады. Фильмде әншінің өмірі мен шығармашылығы жайлы деректер, естеліктер, эксклюзивті сұхбат та бар. Көрсетілім бүгін сағат 16:55-те беріледі. Жүректен шығып, жүрекке жеткен әуендер жиналған қауымды әсем әннің құшағында тербет. Батырханды жақын танымаса да, оның өнеріне ғашық жандар еліміздің түкпір-түкпірінде аза тұтты. Мәңгі өшпес әндерін бірге шырқат. Бұл оның шығармашылығына емес, азаматтығына, адамдығына берілген баға болатын. Көңілді бауырмал, мейірбан, шоу-бизнестегі шудан алшақ жүретін әнші. Қазақ топырағында туып, Ресей эстрадасының шыңына шыққан жарық жұлды жайлы замандастарының пікірі осындай. Хабар телеарнасының шығармашылық ұжымы дайындаған фильмде анасы Батырханның бала кезіндегі естеліктермен бөлісті. Кішкентай кезінде шалуын тұғын ол деген кәдімгі бұзықтау тұғынан басқа балдарға қарағанда. Бірінші айтсаң ол бойынша тыңдай қоймайтын тұғын. Сөйтіп жүретін еді. Бара-бара ол деген өзгереді екен. Эксклюзивті сұхбат. Батырханның жұбайы Екатерина Силакова да әншімен танысқан шақтарын еске алды. Оның өмірінің соңғы сәттерінде қасында болған продюсері Руслан Магомедов оқиғаның мән-жайын айтып берді. Вызвали скорую, приехала скорая. Зеңбілге салып, 3 метрде жүрдік. Ол басының айналып жатқанын айтты. Сосын есінен танып қалды. Мен 4 сағат қана ұйықтап жүрмін. Оған қоса жұмыстармен жүрем. Менің уақытым тығыз. Міне құдай тұр, 2 күннен кейін Алматыға ұшам. 1 мамыр күні кардиологқа барам деп айтқан болатын. Ол жыл сайын мамыр айында өзінің туған күнін халықпен бірге атап өтетін. Ол мамырдың 18-інде 53-ке толар еді. Тіпті Алматы мен Астанада үлкен шығармашылық кеш беру тиіс болатын. Мой отец говорил мне: люби жизнь, люби людей, люби свое дело, которым занимаешься. Он научил меня самому главному – жить с любовью в сердце. Әншінің тыңдармандарын хабар телеарнасы қуантпақ. Батырханның туған күніне орай бүгін сағат 16:55-те хабар арнасы Батырдың соңғы көктемі деректі фильмін көрерменге ұсынады. Фильм соңынан әншінің концерті беріледі. Әсел Ауданбаева, Рауқат Үркімбаев.